мәнісіндегі жихад түсінігі қандай? Ресми дерек емес, бір деректе кеткен адамдардың 80%-на жуығы өмірімен қош айтысқан дейді. Яғни адасқан арманның құрбанына айналды деген сөз. Құдай сақтасын, бетін аулақ етсін бұл нәрсені. Яғни осы елде жүріп, ғылыммен айналыссаң, математика, химия, физика салаларын зерттесең, техниканың тілін білсең, жұртқа дұрыс исламды, мейірімділікті, адамшылықты, ағайын туысқа қарым-қатынасты дұрыстап насихаттасаң, соңғы заманның техникалары арқылы дұрыс исламды жеткізсең, сенің үлкен жихатың сол болады. Ең мықты дәрігер болсаң, мысалы, жазылмайтын спид деген ауруға сен ем шығаратын болсаң, күндіз-түні сол жолда еңбек ететін болсаң, соның емін тапсаң, сен ең үлкен жихатың сол. Ғылым мен хикмет мұсылмандардың жоғалтқан қазынасы. Оны қай жерден тапсаңдар да алыңдар деген пайғамбар мұсалысылам. Жердің астынан рызық іздеңдер дейді. Біз жердің астын іздеп жүрміз ба қазір? Жердің астындағы 114 элементті мұсылмандар зерттеп жүр ма қазір? Қайсынан алтын шығады, қайсынан күміс шығады, күмісті қалай жасаймыз, жаңағы алтыннан не шығарамыз деген мәселені, басқа мыстан, мырышты, болатты іздеп жүрген адамдар бар ма? Мысалы, өкінішке қарай, тек қана үстіндегі мәселемен ғана айналысып, ислам деген тек қана намаз оқу, тек қана жаңағы жұртты жаңағы иманға шақыру деп қана ойлауымыз мүмкін. Бұл дұрыс қорытынды емес. Құлшылықтың ғибадат екенін дұрыс түсінуіміз керек. Кезінде осы құлшылық, Құран, адамның өмірі бір-бірімен тығыз байланыста болған. Осы тығыз байланыста болған кезде алгебраның да, геометрияның да, физиканың да, географияның да негіздерін мұсылмандар қалаған. Ең керемет теориялар сол кісілер жасап кеткен. Міне солар жихат жасады. Сол кездің жихаты сол еді. Енді бүгінгі жихат қолыңа қалам аласың. Қылыммен айналысасың, бүгінгі жихатың сол болады. Айдалаға барып, мұсылмандарды өлтіріп, өзіңді өлімге басыңды тігіп, немесе өзіңді өзің жарып, бейгүнә адамдардың өліміне себеп болу, еш уақытта жихат болған емес, болмайды да. Жалпы, егер бұл мәселенің үлкен бір тығырық деп тірелетін болсақ, бұл тығырықтан шығудың жолы ағартушылық, діни ағартушылық. Одан басқа жол көріп отқан жоқпыз. Әрбір қазақтың үйіне дұрыс мұсылмандық жету керек. Оны қалай бөлеміз, мысалы, қалай жасаймыз, кітаппен жасаймыз ба, дискілермен жасаймыз ба, телеарналардан хабар береміз ба, радиолардан хабар жасаймыз ба, әлде әр үйге барып кітаппен дискіні қолдарына ұстатамыз ба, мысалы, 11 миллион мұсылман десек, 11 миллион тиражбен осындай діни сауат ашу кітапшаларын шығарамыз ба, оны енді мемлекет ақылдасу керек ол мәселен. Бірақ әр үйге дұрыс мұсылмандық жетпейінше, бұл нәрседен құтылу қиын. Әрбір атана дұрыс мұсылмандықты үйренбейінше, ол өзінің баласын өзге ағымнан сақтап қала алмайды. Әрбір атана өз баласының ұстазы болу керек, өз баласының имамы болу керек, өз баласының тәлімгері болу керек. Сонда ғана бұл қауіптен құтыламыз. Өзгінше тек қана имамдарға артып қойып, тек қана дін қызметкерлері ғана жасасын, осы мүфти қайда қарап отыр, найып мүфти қайда қарап отыр, имамдар қайда қарап отыр деп бәрін осы санаулы саусақпен санайтын имамдарға бәрін жауып қойып, біз ол біздің саламыз емес деп қарап отыру ең үлкен қателіктердің бірі деп ойлаймын.